14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Есіл ауданы Петропавл қаласына жақын орналасқан. Ауданда бірнеше ірі мешіт жұмыс істеп тұр. Петровка ауылдық мешіті сол құлшылық үйлерінің бірінен саналады. Петровка – көп ұлтты ауыл. Қазақтың төңірегіне топтасқан орыс, украин, поляк, шешен ұлттары тату-тәтті тұрады. Ауыл халқы имандылыққа бет бұрып, мұнда алғаш рет мешіт ашылды. Біздің мешітіміз сонда өте әдемі орналасқан, әдемі салынған келбетті сұлу. Бұл мешітті барлық условия дейді ғой, материалдық жағдай және барлық қамтамасыз етілген. Іші қысында жылы болады, суық болмайды, жазды күні салқын болады. Мешітке кірген кезде бір ауасы кең, бір рахаттанып демалып қаламыз. Бұл мешіттің басталуы 5 жыл бұрын болатын. Ауыл азаматтары арасында жиналып, осы жерге мешіт саламыз деп, мәдениет деген атты қор құрылып, сол қорға ақша салынып, бүгінгі күні мешітіміз ақырап, бір селіміздің көркі болып тұр. Яғни имандылыққа, жастарды тәрбиелеуге, патриоттық тәрбие, діни жағдайға жалпы жақсы өзінің әсерін беріп отыр. Мешіт мекені. Петровка мешіті ауылдың орталығынан бой көтерді. Төңірегінде ауыл әкімдігі, орта мектеп орналасқан. Ауыл ішіндегі негізгі көшелердің бірі Алла үйінің жанынан өтеді. Мешіттің тұрғызылған жері тұрғындардың келіп кетуіне өте ыңғайлы. Аллаға шүкір, біздің осы мешітіміз жаңадан салынған ғимарат өзі мынау Петровка ауылы дейді. Бұнда дегенде әрине елу басқа дін өкілдері бар, өзіміздің қазақ бауырларымыз сол араласып жүрген менен бүгінгі күн осы селық округ орталығы. Ауылдардан көшіп осы орталығы келіп отыр, жол үсті. Сол заманның талабына сай осы мешітті салып, мінекі қандай безендіріп, заманға сай салынған болатын. Осында жолын барлығын имамның еңбек хақысын бәрін қамтымыз үшін арнайы мәдениет дәстем аты ат берілді. Хазірет муфтинің рұқсатыменен бұл бәрі мәселелер шешілді. Үкіл имамымыз кенжетай қажы келіп, халқының алдында осыны ашып берген болады. Мешіт имамы. Петровка мешітінің бас имамы Асхат Бахадырұлы есімді азамат. Жасөспірім шағындақ ол Құран әліпбиін үйреніп, иман жолына түскен. Шымкент медресесін бітірген соң, Алматыдағы имамдардың білімін жетілдіру институтында оқыпты. Ауыл болсын, жаңа көрші ауылдар бар, солармен бірге ақылдасып, бір мәселеде бас қосып, сұхбаттасып, солай қызмет етеміз халыққа, иншалла. Енді өзіміздің мешітке келген кезде, біздің мешітіміздің әріптесі жалғыз өзім, азаншыда, қазаншыда осында өзім қызмет етемін. Азын аулақ болса да әйтеуір Алланың разылығы үшін осында қызмет етіп жатырмыз. Әйтеуір халықтың көңілінен шықсақ, яғни шәкір тәрбиелесе, қызмет етсек, осы ислам дінінің ағын қарасын аражігін ажыратып берсек деген сондай бір ниетіміз бар. Әйтеуір азы көпті халыққа қызмет етіп жатырмыз. Алла разылығы үшін. Асхат бауырымыз имамдық қызметін Жамбыл облысынан бастаған. Қордай ауданына қарасты, Алға ауылдық мешітінде 5 жыл еңбек еткен. Петровка мешіті ашылғалы бері солтүстікке келіп жұмысын жалғастырыпты. Ашхаду ан ла илаха илля Аллах. Ашхаду ан ла илаха илля Аллах. Асхат деген иман нішегіміз осында өзі
бас боп осы иман жөнінде, дін жөнінде насихаттап, сұхбаттар беріп дейміз, сол үйретіп, жас болса да бас боп соғысының айтқандарына, уағыздарына соған тыңдап, енді мынау жаңа көш қой. Оның әлі қателіктерді бар, жетіспейтіндерді бар, енді көш жүре түзілет дейді ғой. Сол түзіліп кетерміз деп, біз де былай қолышымызды беріп атамыз, көмектесіп атамыз. Жас болса да іске кірісіп атыр. Оған Асқатқа көптен көп рахмет. Жанұясына өзіне қуат берсін, денсаулық берсін. Мешіт тарихы. Бәріміз осылай жиналып, 2009 жылы осылай бастадық. Ақырын қаражат жинап, фундаментін құрып, ақырын-ақырын бітірдік. Былтыр міне қараша айында ашылды мешітіміз. Көмегіміз болып жатыр мешітке. Көмір, отын деген нәрсеге жинаймыз ақшаны. Қараша айына бір жыл болады мешітке. Алмыздың түрі осындай міне көріп тұрсыз ғой. Қазақ, Құдайға шүкір, көшіп келіп жатыр. Жастар көп. Сол бәрін имамымыз кішкене енді тәрбиеге үйретсе, үлкендерді сыйлап деген сияқты. Ал енді аудандық орталық мешітінде, Явлинка селосында бұрынғы бір ескі сверкасы болған дейді. Соны алып, уақытша. Енді 96 жылы өздерін білесіздер, қандай бір кішкене қиын дәуір болды, қиын заман болды, екі ауданның қысқартылған уақыты болды. Соған қарамастан, соны уақытша мешіт қылған болатын. Мен келгенім, осы мешітке келгенім, үш бөлмелі ғимарат. Әрине дәуір заманына сай талабына ол жауап бермеді. Соған біз енді сол кездегі әкім болған Барлыбаев Есмұхамбеттің азамат сол кісіге кіріп, осы мәселені көтеріп, ауданның дал орталығында кітапхана болатын. Сол кітапхананы біздің мұсылман халыққа, мешітке пайдалануға берген болатын. Ауыл болып, халық болып, ел болып, сол бір мәдениет деген қор ашқан, сол қордың арқасында осындай ағаларымыз бар, аталарымыз бар, сондай бір қалталы азаматтарымыз бар. Сол кісілер солардың демеуімен, солардың айтуыменен осындай Петровка деген ауылымызға осындай сәулесі жарасқан, келбеті жарасқан еліміздің, ауылымыздың ортасында мешіт салынды. Әрине бұл әрине Алланың қалауыменен, Аллах Тағалаға сансыз шүкірлер болсын, мадақтар болсын. Аллах Тағала қалады осы жерге, сондықтан да Алланың бұйрығымен осы жерге мешіт салынды. Ауылдың жастары келіп көмектесті. Сол қаражат жинадық халықтан. Халық берді. Бәрі халықтың арқасы осы бәрі салынып жатқан. Ауыл енді көркейіп, кішкене неткен сияқты. Халық келіп жатыр, кіріп жатыр мешітке. Намазына келіп, несіне нетіп жүріп жатыр халық. Иман, жас иман енді келіп осында қоныс нетіп тұрып жатыр. Иман жақсы, несін білімін біледі екен. Өз білгенін халыққа айтып үйретіп жатыр, біз білмегенді. Мешіт сәулеті. Ашылғанына бір жылда толмаған ауыл мешітінің сыртқы көрінісі алыстан көз тартады. Шатыры көк түсті қаңылтырмен жабылып, қабырғалары солтүстіктің ызғарлы суығына төтеп беретіндей қалың етіп қапталған. Конфликтов на почве межэтнической розни у нас не наблюдалось. Есіл ауданында ұлтаралық алауыздықтар байқалған емес. Қай ауылды алып қарасаңыз да ұлттар татулығын байқайсыз. Ғасырлар бойы бұл жердің халқы бейбітшілік сүйгіш. Елбасымыздың сарабдал саясатының арқасында ауданымыз бойынша құлшылық орындары ашылып жатыр. Тек мешіттер ғана емес, бізде өзге де рухани бағыттағы ғимараттар бой көтерді. Бұл біздің өлкеміздегі бейбітшілік пен тыныштықтың бір көрінісі дер едім. Менің ойымша, жергілікті басқару мекемелері мен діни ұйымдар бірлесіп жұмыс атқарған кезде, әрине жемісті нәтижеге қол жеткіземіз. Бұл сауапты істер мұнымен тоқтап қалмайтынына сенімдіміз. Ислам болсын, православ болсын, католизм болсын, конфессияаралық татулықтың орны зор. Солай да болып жатыр. Бұл ретте асыл дінімізді насихаттап жүрген мамандар көп еңбек етіп жатыр. Мақсатымыз бір, бәрімізде тыныштық. Тыныштық үшін, татулық үшін өмір сүріп жатырмыз. Они всегда говорят, что у них одна цель – это мир, стабильность, благополучие нашего народа. Мешітіміз Петровка елінің инфраструктурасына
жарасып, сондай бір Алланың үйі, бір нағыз ортадан орын алған жағдай бар. Яғни мына жерде әкімшілік, мына жерде дүкендер, мына жерде педагогика аралық техникалық колледж және мектеп көш жүре түзіледі демекші. Яғни бұл мешітіміз ашылғалы жамағат ішке толып, ішіне жастар келіп, яғни ауызашарды ішіндегі асханада өткізіп жатырмыз. Асыл дініміздің талабы бойынша мешіттерді шектен тыс әшекелемеген абзал. Алла үйін көркейту үшін, оның үшін жамағатқа толтырып, уағыз насихатты күшейту қажет. Петровка ауылдық мешітін тұрғызған демеушілер де осы қағиданы ұстанып, мешіт ішін әрлемейміз деп мақсат тұтқан. Есіл ауданында әсіресе осында мінекей мешіттер иншалла ақырын-ақырын ашылып жатыр, көбейіп жатыр. Осыдан 3 жыл бұрын көршілес Есілдің арғы бетінде Жарғайын деген ауылда мешіт ашылған мінекей. Онда да мінекей жақсы жұмыс атқарылып жатыр, жамағаттар келіп дегендей. Сосын мінекей осы былтырғана күздігіні осы төңіректе, осы Петровка ауылдық мешітінде ашылу салтанаты болып өтті. Енді Құдай қаласа өзіміздің аудандық орталығында мешіт салынып жатыр. Иншалла енді ол да көп кешікпей ашылып қалады деген үміттеміз. Сол басқа енді елдерде шағын-шағын енді бір намазханалар, мешіттер енді бар. Енді ал негізгі мешіттер мінекей осылар біздің аудан бойынша, Есіл ауданы бойынша салынған, ашылған, жаңадай ашылған мешіттер, міне осы мешіттер. Бірлік берекесі. Бірлік болмай тірлік болмас дейді халық даналығында. Есіл ауданындағы ынтымағы жарасқан Петровка халқы жұма күндері және діни мейрамдарда мешітте бас қосуды әдетке айналдырған. Елдің теріскейінде тұрмыс кешкен ағайынның басын біріктіруде жаңа мешіттің атқарып жатқан қызметі мол. Осы мешітіміз ашылған міне 7-8 айдың жүсі болды. Осы мешітті ашып берген ағаларымыз, інілерімізге мында бір рахмет айтамыз. Алла олардың жүздері жарық, еңбектері жанатын болсын. Мінекей рухани жаңғыру деп айтып жатыр ғой елбасымыз. Сол елбасымыздың саясатының арқасында міне әр елде осындай ауылдарда мешіттер ашылып жатыр. Аллаға жағам десең азанды бол, халқыңа жағам десең қазанды бол деген. Мешіт имамы Асхат бауырымыз мұны жақсы түсінеді. Ауыл әкімдігімен бірлесіп жұмыс атқарып жатқан ол халықтың тек қана алғысын алуда. Баяғыдан армандаған өзіміздің арманымыз орындалды. Осы мынау Асхат баламызға көп-көп рахмет деп айтамыз. Ризамыз. Оразамызды ұстадық, осында тарауық оқыдық, намазға кеп тұрамыз, намазға жығылдық. Мінекей енді осы мешіт ашқан балаға да көп-көп рахметімізді айтамыз. Алладан болсын, Алла тағала. Көргендер тек қана қызық болсын. Осы еліміз, халқымыз бар аман болса, біз аманбыз деп айтамын. Енді ауылымызда мінекей осы ойлаймын, осы жастар кеп осы намазға жығылып, осы жұма намазына кеп тұрса, үлкен бір құрмет болар еді деп ойлаймын. Енді осы мешітіміздің іші осы кісіден кетпесін, кісі толық болсын. Біздің енді арманымыз орындалды. Енді осы бір Алла деп Аллаңыз жолында жүреміз. Бір жылға толмайтын қысқа уақыт ішінде Петровка ауылдық мешіті тек Есіл ауданы ғана емес, бүкіл солтүстік Қазақстан облысы бойынша үлгілі мешіттердің қатарына кірген. Алла үйі қызметінің жоғары деңгейге көтерілуінде жергілікті басқару органдарының да үлесі мол. Қай мешіттің болсын дін қызметкерлері тұрғындармен тығыз қарым-қатынас орнатқан жағдайда еліміздің әр аймағында осындай нәтижеге жетеріміз анық. Бұл бірлік бар жерде тірлік бар екендігінің жарқын дәлелі. Шалғай ауылдардың барлығында да осындай құлшылық үйлерінің саны арта берсін деп тілейміз.